Шымкентте жолаушы тасымалдайтын жекеменшік автобус паркының иелері тығырыққа тіреліп отыр. Әкімдікпен жол көлік саласына жауапты басқарма жаңа автобустардан несиеге алуға үгіттеген. Ал шаһардағы тасымалдаушы компаниялардың кейбірі 3 жыл бұрын көліктерін жаңалап, сол кездегі қала әкімі Ғабидолла Әбдірахмановпен 10 жыл келісім шартқа отырған. Ал енді жаңа әкім Мұрат Әйтенов командасы бұрынғы келісімді бір жақты бұзып, тағы автобус алуға мәжбүрлеп жатқан көрінеді. Тараптарды аймақтағы тілшіміз Нұрбек Байбосын тыңдап қайтты. Шымкенттегі жолаушылар тасымалымен айналысатын компаниялар тығырыққа тірелгендігін айтады. Қала әкімдігі қоғамдық көлікке жаңғыртулар жасаймыз деп шаһарға автобустар алдыруда. Ал осы бір көліктер тасымалымен айналысатын кәсіпкерлерге несие арқылы сатып алуды басында ұсынып, кейіннен міндеттеді дейді жиналғандар. Ол оңай шаруа емес, ондай қыруар қаражат бізде жоқ дейді жеке автобус паркінің басшылары. Ол автобустардың бағасы жоғары. Екіншіден ол автобустарды бізге беру мәселесі жаңағы 2 айлық лицензияға төлейтін көрсеткішті төлеу мәселесі болып тұр. Мен өткенде осы қала әкімшілігіне СПК-ға хат жазып 20-30 автобус аламыз дегенбіз. Сонда мен бір 40-50 миллиондай ақша бірінші шартта төлеуім керек тұр. Сол төлеу мәселесі қиын бізге. Карантин кезінде жолаушылар азайып, онсыз да шығынға баттық деген тасымалдаушылар енді алған несиемізді не істейміз деп күйініп отыр. Себебі 2017 жылы сол кездегі әкім Ғабидолла Әбдірахым автобустарды жаңаласаңдар келісім шартты 10 жылға созып береміз деген соң қыруар несиеге автобустар сатып алған екен. Тек қазіргі әкімдік ол келісім шартты бір жақты етіп бұзып, қазіргі ісімізді бір тиын қылды дейді. Бұрынғы келісім шарттың бәрі бұзылады. Қайтадан конкурсқа қатысасыңдар, мынау 600-дей машина қалаға келе жатыр, соны аласыңдар деген ұсыныс етті. Сол кезде мен солында сұрақ қойдым дедім. Ал енді бұрынғы кредиті бар, келісім шарттары бар азаматтар не істеу керек деді. Оған біз жауап алмадық. Жығылғаның үстіне жұдырық болғандай әкімдік өзіне қарасты бірнеше автобус компаниясына субсидия беріп, сол компанияларға жолаушысы көп бағыттарда беріп қойған. Осы жайды қала тұрғындары ашына айтып отыр. Ал қала әкімдігіндегілер шаһардағы жалпы 24 тасымалдаушы компанияның ішінде жауапкершілігі аздар тым көп дейді. Тіпті кейбіреуі өзінікі болмаса да жекеменшік автобустардың басын құрап ақша тауып жатқандығын да жеткізді. Тасымалдаушылар ішінде соңғы 3 жылда шыққан автобусты алғандарға еш кедергі жоқ дейді. Биліктегілер оларға тиіспейміз дейді. Өзі қарызға кіргісі келмесе алмай қойсын автобусты. Ол өзінің бар автобусымен жаңа автобусымен жұмыс істей берсін. Егер де ода ескі автобус болатын болса, онда оған жұмыс жоқ. Ол жаңа автобуспен жұмыс істеу керек. Жұмыс бәріне жетеді деген қала әкімінің орынбасары жаңа автобустарды алғандарға субсидия берілетіндігін айтады. Ал Шымшаһарда көп ұзамай заманауи халықаралық стандартта қоғамдық көліктердің жүретін күнде алыс емес көрінеді. Сол себепті де миллионды мегаполисте жолаушылар тасымалдау жүйесі толық жаңармақ. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, хабар 24, Шымкенттен.